Ойын жалғаса береді, инста достар. Үш сұрақ қоям, кім табады, 20 мың теңге берем де кете берем. Қуандық Ақша ютубтан көресіздер. Ал кеттік. О, мынау істемейді екен. Жаяу кеттім. Салам алейкум, жігіттер. Алейкум. Қалайсыңдар? Жақсы. Ай, тұра тұрыңдар. Сұрақ ойын ойнайсыңдар ма? Біз Москваға бару керекпіз. Москваға бару керек? Ентіге. Ой, қазақсыңдар ма өзі? Иә. А? Иә. Не қазақша әрең сөйлеп тұрсыңдар ғой? Орыс школда оқимыз. Орыс школда оқисыңдар ма? Орыс школда оқығандар қазақша нашар сөйлеу керек па сонда? Жоқ. Қазақша жақсы сөйлеу керек қой. Біз орысша білмей ақ мектеп бітіргенбіз. Сұрақ қояйын сендерге, оңай оңай. Қандай сұрақ? Егер тапсаңдар, мен сендерге ақша беремін. Жоқ, керек жоқ. Үш сұрақ қоямын. Ақшасыз ойнайсыңдар ма? Жарайды, бәріңе қойдым ондай болса. Қазақстанда қанша теңіз бар? Сколько озер? Теңіз. Теңіз. Каспийское, Балқаш. Балқаш. Море, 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 море. Теңіз деген море. Да. Қазақстанда қанша море бар? Каспийское, знаю. Одно Каспийское Екі? же за озеро же, нет? Нет, одно. Каспийское и все. Каспийское озеро. Ну, по сути, да. Аральское засохло, это не море. Почему? Аральское считается? Жоқ, қанша, сендер нешінші сынып оқисыңдар? 11-ші. 11 оқисыңдар ма? ЕНТ-ға дайындалып жатсыңдар ма? Иә. Енді соны Қазақстанда қанша теңіз бар енді? 11 сынып оқисыңдар. Ну так, две. Географиядан Екі. екі теңіз ғой енді. Қандай қандай? Арал. Каспий. Иә. Ну, Дұрыс. Каспий это озеро, оно не считается. А Арал засох, так что... Каспий неге? Каспий Каспий теңіз, море. Арал теңіз, екі Иә, теңіз екі бар ғой. теңіз бар. Иә, дұрыс. Ал Ыбырай Алтынсаринді оқытты ма әдебиеттен? Иә. Естулерің бар ма? Иә, бар. Кім ол кісі? Ұстаз, мұғалім. Ыбырай Алтынсарин, иә? Иә. Сол кісі қанша жас өмір сүрді, білесіңдер ма? ЕНТ-да жоқ па ондай сұрақ? Жоқ. ЕНТ-да Ыбырай Алтынсарин қанша жас өмір сүрген жоқ па ондай? Сколько он жил? Жоқ, нет такого ЕНТ. Жарайды, мен сендерге оңай сұрақ қояйын. 11 сынып қайсы мектептесіңдер сендер? 111 гимназияда. Қандай? 111 гимназияда. 111. 111. Иә. 111 гимназияның 11 сынып оқушылары. Біздің ата заң бар ғой. Қай жылы, қай күні ата заң, қай жылы, қай күні қабылданды? Конституция. Ең Конституция. 1995 жылы. 31. 31 Так. 99 год. А? 95 год. Конституция Казахстана? Да, 95 год. Ең Конституция қай жылы, қай күні? 31 тамыз 1995 жылы. Дұрыс деп есептейін, 95 жыл, бірақ 30 тамыз. А, 30. 30 тамыз. Ha, тағы да сұрақ қояйын ба, білесіңдер ме? Қойыңыз. А? Иә, иә. Қойыңыз. Мұстафа Шоқайды естулерің бар ма? Иә. А? Иә. Сол қай жылы туылды? Мұстафа Шоқай. Иә, білмейміз ағай. 11 сынып, 111 гимназия. Мұстафа Шоқай қай жылы туған білмейсіңдер ме? Жоқ. А, жарайды, жолдарың болсын. Ай, оқыңдар, дайындалыңдар. Рахмет. Қазақша сөйлеңдер. Қайда апарып жатсың оны? Балықтың басын жақсы көресің бе? Иә. А? Бұқа пісірген. Бұқа. Не? Қалай істейді? Балықты жақсы көретіндей. Жоқ, түсе бер ол. Мен бірге түсесің ғой. Балықты жақсы көретіндей қайсы ауылдың баласысың? Жамбыл. Кел, ойын ойнаймыз. Сіздер мына Қуандық Ақша сұрақ ойынын ютубтан Қуандық Ақша деп кіріп көре бересіздер. Қуандық Ақша ютубтан. Емес, түсірмей онда, не надо. Жоқ, ол менің инстаграмымда ешқандай не жоқ. Ойын. Ойыныңыз білем, білем, Иә. білем. Вдруг не отвечу еще. Ну и что, ешқандай, Жарайды, а? Рахмет, білем, білем. Жарайды онда. Қарындасым шақырып көрейін, а? Иә. Саламатсыз ба? Қыдырып жүрсіздер ма, қызыңыз екеуіңіз? А, тұра тұрыңыз, 1-2 минут уақытыңызды бөлесіз бе маған? Бері қарап тұрыңыз, айнақтан. Естелікке неге түсеміз? Мен сізге сұрақ қоям. 3 сұрақ қоям. Бұл қуандық ақша деген ойын. Бұл ешқандай несі жоқ. Егер 3 сұраққа жауап берсеңіз, мен сізге 20 мың теңге беремін. Келістік па? 3 сұраққа жауап бере алмасаң, қап әттеген-ай дейміз де қоштасамыз. Бірінші сұрақ. Оңай сұрақ қояйын. Енді Мұқағали Мақатаев атамыздың туған күні болып жатыр ғой. Сол кісінің бір өлеңін оқып жіберіңізші. Бірінші сұраққа жауап ретінде болсын. 3 бақытым. Ең бірінші бақытым халқым менің. Кішкене дауыстап. Сіз телевидение түсіріп жатсыз. Жоқ, ол мен өзім инстаграмда. Ешқандай не жоқ. Түспей ақ қояйық. Тем более балада. Жоқ, мына біріншісіне уже жауап беріп жатсыз ғой. Оқысаңызшы енді өлеңіңізді. Ой, ұмытып қалдым. Бірінші сұраққа жауап бердіңіз, есептедім мен уже. Екінші сұрақ жауап бересіз бе? Оңайырақ сұрақ қояйын сізге. Өзі мына біздің Қазақстанда қанша, Қазақстан емес, мына жер бойынша қанша құрлық, қанша мұхит бар? Оңай сұрақ қой. Білмейді екенмін. Жер бетінде қанша мұхит, қанша құрлық бар білмейсіз бе? Атлант, Тынық мұхиты. Жоқ, есебін айтасаңыз, қанша мұхит, қанша құрлық бар? Жер мына осы жер шарында. Білмеймін анықтан. Білмейсіз бе? Ой, мектепте оқытпады ма сіздерді? Ой, жарайды, жарайды, жолдарың болсын. Онда саламатсыз ба? Адамдардың бәрі ұялшақ, жасық. Сұрақ қойсаң қашады, ұялады. Онда тұрған не бар? 3 сұрақты жауап берді, 20 мың теңге ұтып ал. Запан ауына барып едім қыдырып, ұрқашақан алдына шыға келді жүгіріп. Аменке мамеке, шекерменке мамеке, жетті оны сағынып, қошақан қайда екен? Ай, бәрекелді. Енді телевизордан көресің кешке жақын өзің, жарай ма? Ава.